Білім берудегі жаңалықтарды 400-ге жуық мұғалім ұғынып, үйренуге жиналды. Біліктілердің сөзіне сенсек, бұл жаңалықтар баланың сыни, инженерлік, шығармашылық ойлау қабілетін дамытады. Енді балаңыз кіріктірілген тәсіл бойынша бір пәннен алған білімін барлық пәнде көрсете алады. Стим деген әдіс бар, осы стим әдіс арқылы жаратылыстану пәндерін оқытады. Сонда бала бір пәннен алған білімін барлық пәнде қолданып, кіріктірілген білім беру бағдарламасы бойынша жүзеге асады. Және тағы да балаларға бір жеңілдік пайда болады. Мысалы, бірнеше пән мұғалімдері бірігіп кіріктірілген үй тапсырмасын береді. Мысалы, физик пен химик бірігіп беруге болады. Ол баланың үй тапсырмасына орындау деген уақытын азайтады. Жаңа бағдарлама бойынша 1-ші, 5-ші және 7-ші сыныптың оқушыларының үлгерімі критериалды бағаланатын болады. Бұл қандай бағалау деген заңды сұрақ туындауы мүмкін. Оған білікті мамандардың жауабы да дайын. Елең ете қалсаңыз, мұқият тыңдаңыз. Критериалды бағалау дегеніміз бұрынғы біздің бағалау сияқты қанша жылдан бері келе жатқан тек қана 5 балдық жүйе деген емес. Ол ондағы тек баланы ынталандырып, қандай жүйеде білім алуын, қандай бағытта білім алуын қамтамасыз ететін білімнің жаңа жүйесі. Бұл әлемдік аренадағы негізгі бір тиімді бағалаудың жүйесі болып табылады. Сондықтан да Қазақстан осы өз реформасына енгізіп жатыр білім жүйесіне. Сондай-ақ жаңалыққа сәйкес енді мұғалім бағыт беруші. Бұл баланың өзіндік ойының қалыптасып, өз бетімен жұмыс жасауына ықпал етеді дейді ұйымдастырушылар. Мұғалім бағыт беруші болған кезде ол мұғалім баланың өздігімен жұмыс жасауына үйретеді. Балада ол дағды қалыптасқаннан кейін мұғалімнің берген бағыты бойынша бала өз бетімен жұмыс жасауды толық игереді. Ол 5-ші сыныпта басталған дағды біртіндеп жоғарылап, бала уже жоғары сыныптарда ата-ананың көмегінсіз ақ, репетитордың көмегінсіз ақ жұмыс жасауды өз бетімен жүргізетін болады. Жанар Есенбекова, Марат Даулетов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.